Базарбай Айқын. Жұмакүл Сауырбаева атындағы нөмірі 16-шы жалпы білім беретін мектеп коммуналдық мемлекеттік мекемесінің екінші А сынып оқушысымын. Мағжан Жұмабаев. Мен жастарға сенемін. Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қыранды күшті қанатты, мен жастарға сенемін. Көздерінде от ойнап, сөздерінде жалын бар, жаннан қымбат оларға, мен жастарға сенемін. Жас қырандай балапан жайып қанат ұмтылған, жаннан көздегені көк аспан, мен жастарға сенемін. Жұмсақ мінез жібектей, сүттей таза жүректер, қасиетті тілектер, мен жастарға сенемін. Тау суындай гүлдер, айбынды алаш елімдер, алтын арқа жерімдер, мен жастарға сенемін. Қажу барда тұлпарға, талу барда сұңқарға, иман күшті оларда, мен жастарға сенемін.